CELTA дегеніміз Certificate in English Language Teaching to Adults. Бұл деген ағылшын мұғалімдеріне арналатын престижі ең жоғары халықаралық сертификация. CELTA курсын өткізетін және жасаған Кембридж университеті, бірақ оны өту үшін Кембриджге бару міндетті емес. Мен өзім оны Алматыда өттім, Интерпресс ұйымдастырған курста, бірақ бұл курсты жасаған және өткізетін, тексеретін барлығы Кембридж администрациясы. CELTA-сы бар ағылшын мұғалімі әлемнің кез келген елінде, АҚШ, Ұлыбритания, Еуропа елдері, Австралия болсын, ағылшын тілінен сабақ бере алады. Бұл деген бүкіл әлеммен мойындалатын сертификат. CELTA-да бағалардың төрт түрі бар. Pass A ең жоғарғысы, Pass B, әшейінде Pass және Fail. Мен алған бағам Pass B. Бұл деген мені осы CELTA сертификаты бар ағылшын мұғалімдерінің қатарында үздік 20%-ға қояды. Егер менде сиқырлы таяқша болса, мен бүкіл Қазақстандағы ағылшын мұғалімдерді осы CELTA курсына жаздырар едім. Неге десеңіздер, менің мұғалімдікке көзқарасым 180 градусқа өзгерді, бәрі осы CELTA-ның арқасында. Себебі Кембридждің коммуникатив методикасы барынша оқушыны сөйлеттіруге бағытталған. Осы CELTA курсы кезінде үйретіледі және сіз адамның тіл үйрену процесі қандай екенін бұл курс кезінде терең ұғасыз, мықты методика меңгересіз. Сол үшін, әрине, 100% CELTA деген өтуге тұрарлық курс.